Шымкентте дәстүрлі ән және термешілердің байқауы алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Оңтүстіктен бастау алған сайыста еліміздің әр түкпірінен 32 қатысушы бақ сынамақ. Оның сапында Нұр-Сұлтан қаласынан келген Салтанат Ерсұлтан да бар. 10 жылдан бері дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрмін деген ол термені ұлттық аспап қобызбен шырқамақшы. Елімізде ғана емес, өзге елдерден жүлделі орын алған термеші рухани жауһарлар сайысында жеңістен үмітті. Терме жанрынан қатысайын деп жатырмын. Жалпы конкурс 2 турдан тұрады. Әр турда 3 термеден орындаймыз. Өзіңнің мектебіңнен алып келу керек 2 терме және осы оңтүстік өңірдің 2 термесін орындау керек. Сол әр турда бір-бір термеден орындаймын. Осы оңтүстік өңірдің термесінен. Жалпы өнерде жүргеніме 10 жылдай болып қалды. Бұған дейін көптеген шетелдерде концерттерде жүрдім. Көптеген конкурстардан бас жүлдегері болдым. Енді осы конкурсқа өзім бағым сынауға келдім. Байқауға еліміздің танымал дәстүрлі әншілері мен термешілері төрелік етеді. Олар терменің мәтініне ғана емес, орындаушының актерлық шеберлігіне, дауысына, тіл тазалығына, аспапта ойнау қабілетіне де баға беретіндерін айтты. Домбыра тарту техникалар қандай деңгейде, ол қандай мақаммен айтып жатыр, мақам саздармен айтып жатыр. Мысалы, Аралдың мақамы бір бөлек, Қармақшынікі бір бөлек, бер жағындағы Нартайдың сырнаймен айту мектептері деген ол бір бөлек. Осы мақсатта үлкен електен өтеді, үлкен сүзгіден өтеді. Бүйірде енді ойлаймын, кешегі күнгі ұстаз көрген, үлкен оқу орындарын бітірген, жақсы ұстаздың алдынан өткен мақты-мақты жаңағы домбырамен айтатын, сырнаймен айтатын талантты жастарменен орта осы сахнада бүгін оңтүстіктің үлкен киелі сахнасына шықпақшы. Сондықтан әр облыстан келген балалар жай балалар емес. Кіл мықтыны анықтайтын сайысты ұйымдастырудағы басты мақсат ұмыт қалып бара жатқан дәстүрлі ән мен термелерді жаңғырту және өскелең ұрпаққа насихаттау. Алдағы уақытта дәстүрлі байқауды өзге қалада өткізу жоспарда бар, дейді ұйымдастырушылар. Мен ойлаймын, енді бұл жоба аяқсыз қалмайды. Жылда осылай ұйымдастырамыз деген ойдамыз. Жалғыз Шымкент қаласында емес, өзге өңірлерге мынау арысы Атыраудан, берісі мынау Түркістан өзіміздің әрине қолдап жатса, барлығын кеңінен насихаттап, қазақтың өнерін өзіміз паш ету. Конкурсанттарға әр өңірден бір термеші, бір дәстүрлі әншіден қабылданды конкурс. Іріктелді, жеребе жүргізілді. Мегаполис деп жатамыз ғой, мына үш біздің республикалық маңызы бар қала Алматы, Астана және Нұр-Сұлтан қалаларынан 2 қатысушылардан рұқсат етілді. Неге? Оларда тұрғындардың көптігі есепке алынды, халықтың санының көптігі есепке алынып, 2 қатысушылардан. Бүгінгі таңда 32 қатысушы қатысып жатыр. Айта өтейік, рухани жауһарлар дәстүрлі ән және термешілердің байқауы 3 күнде жалғасады. Жеңімпаздардың есімі арнайы өтетін гала концертте белгілі болмақ. Жүлделі 3 орынға ақшалай сыйлық табыс етіледі деп күтілуде. Ал бас жүлде қоры 1 миллион теңге. Нұрлан Пайызов, Владимир Соколов, Мадина Жапарханова, Нар-Ньюс.